Сәлем, достар! Біз бүгін осындай тәтті жеміс салатын әзірлейтін боламыз. Біздің каналымызға тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен біз жемістерді, яғни банан, өрік және алмаларды осылай майдалап тураймыз. Олардың барлығын бір ыдысқа салып қосамыз. Оның үстіне осындай сұйық йогуртты құямыз. Және барлығын мұқият араластырамыз. Біздің салатымыз дайын. Енді оны әдемі кесеге салып, үстелдің үстіне қоямыз. Назарларыңызға рахмет. Біздің каналға тіркеліңіздер.